Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Біздің келесі дәрісіміздің тақырыбы айнымалы ток. Айнымалы ток кең мағынасында бағыты мен шамасы периодты түрде өзгеріп отыратын электр тоғы, ал техникада айнымалы ток деп ток күшімен кернеудің период ішіндегі орташа мәні нөлге тең болатын периодты ток түсініледі. Айнымалы ток байланыс құрылғыларында радио, теледидар, телефон тағы басқа кеңінен қолданылады. Мына бірінші суретте айнымалы токтың графигі көрсетілген. Айнымалы токтың таралуына, түрленуіне тоқталатын болса, айнымалы токтың үш фазалық жүйесі жиі қолданылады. Тұрақты токқа қарағанда айнымалы токтың генераторлары мен қозғалтқыштарының құрылымы қарапайым, жұмысы сенімді, мөлшері шағын әрі арзан болып келеді. Айнымалы ток әуелі шала өткізгіштер арқылы, ал одан кейін шала өткізгішті инверторлар көмегімен жиілігі реттемелі басқа айнымалы токқа түрлендіріледі. Бұл жағдай жылдамдығын бірте-бірте реттеуді талап ететін электр жетектерінің барлық түрі үшін қарапайым әрі арзан қозғалтқыштарын пайдалануға мүмкіндік береді. Яғни бұл қозғалтқыштарды кейде асинхронды және синхронды деп атап жатамыз. Айнымалы токтың өндірілуіне тоқталып кететін болсақ, балдар, айнымалы ток айнымалы кернеу арқылы өндіріледі. Қазір төменде қарапайым генератор қарастырғанда өзіміз жететін болады. Ток жүріп тұрған сым төңірегінде пайда болатын айнымалы электрлі магниттік өріс айнымалы ток тізбегінде энергия тербелісін тудырады. Яғни энергия магнит немесе электр өрісінде периодты түрде бірде жиналып, бірде электр энергиясы көзіне қайтып отырады. Энергияның тербелуі айнымалы ток тізбектерінде реактивті ток тудырады. Ол сым мен ток көзіне артық ауырлық түсіріп және қосымша энергия шығынын жасайды. Бұл айнымалы ток энергиясын берудегі кемшілік болып табылады, балалар. Айнымалы ток күші сипаттамасының негізіне айнымалы токтың орташа жылулық әсерін, осындай ток күші бар тұрақты токтың жылулық әсерімен салыстыру алынған. Айнымалы ток күшінің осындай жолмен алынған мәні әсерлік мән немесе эффективтік деп аталады. Әрі ол период ішіндегі ток күші мәнінің математикалық орташа квадратын көрсетеді. Айнымалы токтың әсерлік кернеу мәні де осы сияқты анықталады. Ток күші мен кернеудің осындай әсерлік мәндері айнымалы токтың амперметрлері және вольтметрлері арқылы өлшенеді. Төмендегі суретке көңіл аударатын болсақ, бірінші суретке онда ең қарапайым генератор схемасы көрсетілген. Мыс сымнан жасалған тік бұрышты жақта өске бекітіліп, магнит өрісінде белдік жетегін пайдалана айналады. Жақтаудың ұштары мыс сырғанау сақиналарына дәнекерленген. Олар рама мен бірге айналады. Және байланыс тақташалары, щетка деп атаймыз оларды міне, үстінен сырғып кетіп отырады. Неге мына жерде магнит өріс болады? Себебі біз міне көріп тұрмыз магнитті. Бұның С деген солтүстік полюсы, U деген ол оңтүстік полюсы. Мұндай құрылғының шынымен де электр қозғалысы
күші айнымалы көз екендігіне көз жеткізіп көрейік. Магнит өз полюстер арасында біртекті магнит өрісін жасайды делік. Яғни өрістің кез келген бөлігінде күштің магнитсіздіктары магниттік сызықтарының тығыздығы бірдей болады. Айналмалы рама өрісінің күш сызықтарын кесіп өтеді. Және электр қозғаушы оның әр жағында А және Б-да пайда болады. Жақтаудың В, Г жақтары жұмыс істемейді. Өйткені рамға айналған кезде олар магнит өрісінің күш сызықтарымен қиылыспайды. Және сондықтан электр қозғаушы күшін құруға қатыспайды. Уақыттың кез келген сәтінде А жағдайында пайда болатын А жағдайында пайда болатын электр қозғаушы күші Б жағында пайда болатын электр қозғаушы бағытына қарама қарсы болады. Бірақ рамада электр қозғаушы күші екеуі де сәйкес келеді және толық электр қозғаушы күшке дейін қосылады. Яғни бүкіл рама арқылы индукцияланады деген сөз. Оны тексеру оңай. Егер біз электр қозғаушы күш бағытын анықтау үшін оң қолдың белгілі ережесін қолдансақ, ол үшін оң қолдың алақанын магниттің солтүстік полюсына қарататындай етіп орналасу керек. Ал иілген бас бармақ біз электр қозғаушы бағытын анықтағымыз келетін раманың сол жағының қозғалыс бағытына сәйкес келеді. Сонда ондағы электр қозғаушы күш бағыты қолдың созылған саусақтарын көрсетеді. Жақтаудың кез келген позициясы үшін А және Б жақтарында электр қозғаушы бағытын анықтаймыз. Олар әрқашан қосылып рамаға ортақ электр қозғаушы күш құрайды. Сонымен бірге раманың әр айналымында ондағы жалпы электр қозғаушы күшінің бағыты керісінше өзгереді. Өйткені бір айналымдағы раманың жалпы жұмыс жасайтын жақтарының әрқайсысы магниттің әртүрлі полюстерінің астынан өтеді. Рамада индукцияланған электр қозғаушы күшінің шамасы да өзгереді. Өйткені раманың бүйір жақтары міне. Себебі міне. Раманың міне бүйір жақтары магнит өзінің күш сызықтарын кесу жылдамдығын өзгереді. Шынында да рама өзінің тік күйіне жақындап оны өткен кезде күш сызықтарының жақтаудың бүйірлерімен кесу жылдамдығы ең үлкен болады. Міне. Ал рамада ең үлкен электр қозғаушы пайда болады. Рама өз көлденеңінен өткен сәтте оның қабырғалары магниттік күш сызықтары бойымен оларды кесіп өтпесен сырғанайтын сияқты. Ал электр қозғаушы күш индукцияланбаған. Осылайша жақтаудың біркелкі айналуымен онда электр қозғаушы күші пайда болады. Ол мезгіл шамасы бойынша да, бағыты бойынша да өзгеріп отырады. Рамада пайда болатын электр қозғаушы күшті құрылғымен өлшеуге болады. Мынадай құрылғымен. Және сыртқы тізбекте тоғы жасау үшін қолдануға болады. Электромагниттік индукция құбылысын қолдана отырып айнымалы электр қозғаушы күш алуға болады. Демек ол айнымалы токты алуға болады деген сөз. Айнымалы ток генераторы, яғни не қарапайым, мейлі мына S-тің жақтың ауданы S болсын, мынау индукция векторы,
индукция вектор мен n нормалмын арасындағы бұрыш фи болсын. Сонда біз ағынды былай өрнектей аламыз. Бірінші формуладағыдай, иә? Яғни үлкен фи тең болады индукция вектор көбейтілген аудан көбейтілген косинус индукция векторы мен нормал арасындағы бұрыш фи. Фи деп отқанымыз ол біздің айналу кезінде ол мына заңдылықпен өзгереді. Яғни 2 пи ню т. Ню деп отқанымыз ол жиілік, иә? Сонда бірінші формуланы өзгертіп жазатын болсақ, фиді орнына қойып ол кезде үлкен фи тең болады индукция вектор көбейтілген s көбейтілген косинус 2 пи ню т. Бұл деп отырғанымыз 2 пи ню деп отырғанымыз вот омега, яғни b s көбейтілген косинус омега т болады. Егер де мына магнит ағынының өзгерісі электр қозғаушы күшінде орамдарда электр қозғаушы күш индукциясына заңмен өзгеретін болса, онда бізде электр қозғаушы күшін магнит ағынының теріс мәнімен жазуға болады. Яғни үшінші теңдікке көңіл барсақ, е тең болады минус үлкен фи штрих. Бұндағы минус фи штрихті фи штрихтің орнына мына екінші формуладағы фиді қоятын болсақ, және қарап отырсаңыздар косинус омегаты, косинус бізде жұп функция, синус бізде тақ функция. Осыларды ескеріп біз мына жерде былай жазасақ, төртінші теңдік алуымызға болады, иә? Е тең болады б с көбейтілген омега синус омега т. Өнеркәсіптік және жарықтандыру үшін ауыспалы ток бу немесе су турбиналарымен іштен жанатын қозғалыстармен басқарылатын қуатты генераторлармен жасалады. Яғни генераторларды мысалы қарапайым түрін қарайтын болса, бұндағы үнемі айналып тұратын бұл ротор, қозғалмай тұратын бізде статор, және мына жерде статордың орамдары бар. Статордың орамдары бар. Суретке көңіл аударатын болсақ, бізде мына генераторға көрсетіп тұрған магнитті генератор деп аталады. Бізде өмірде адамдардың қолданатын мысалы 90% бізде көбіне бізде не қолданамыз? Көмір қолданамыз, көмір жағамыз, мұнай жағамыз, газ жағамыз. Сөйтіп біздер сол мұнай жағудан, көмір жағудан, газ жағудан энергия аламыз, иә? Ал мысалға айнымалы энергия алу әлдеқайда арзан болады екен, да? Ол мысалға механикалық әрекеттерді электр энергияға айналдыру арқылы. Яғни қазір төменге суретке көңіл аударатын болсақ, біздер қазір мына жерде суретті көрсетейін. Қазір міне бұл бізде екінші сурет, айнымалы және тұрақты токтың графикалық көрінісі. Яғни графикалық әдіс белгілі бір айнымалыны уақытқа байланысты өзгерту процесін визуалды түрде бейнелеуге мүмкіндік береді, иә? Уақытқа және токтың уақыт бойынша өзгеретін айнымалыларды салу графиктік осьтер деп аталатын екі өзара перпендикуляр дүлер салудан басталады.
Yani mi? Bu zarar bir günlük kadar olması var. Sondan ki, kurdenimizki belgide bir maştapta vaxtar aldılar. Yani, al vertikalda, sonra belgide bir maştapta salınatın mender. Bu cidde elektro kuzgalışı kuşuna alıp olar, kirli uda olar, nemese toqtı alıp olar. Na osu suretti tıraqta jene ağıspalı toqtadı grafikalı türde benelu kursetilip tür, ya? Bu jadayda biz toqtın mendelerini kiyenge kaldıramız, al adette 10 dep atalınatın bir bağıtın ağımdağı mendeleri o. Осыдың кезі өлтесінен тігінен, ал осы нүктеден төмен қарай, яғни төмен қарай, осы нүктеден төмен қарай, онда бізде не болады? Әдетте керіс деп аталатын қарама-қарсы бағытта ойлар. Байқап отырсақ, осы жерде масштабтарға бөлінген. Енді он нүктесінің өзі, он нүктесінің өзі бір уақытта ағымдық мәндердің тігінен төмен жоғары және уақыттың көлденеңінің оңға қарай бастау ретінде қызмет етеді. Басқаша айтқанда, бұл нүкте тоқтың нөлдік мәніне және сол уақыттың бастапқы сәтіне сәйкес келеді. Одан біз болашақта тоқтың қалай өзгеретінін анықтауға тырысып отырмыз, иә? Осы суретте салынған 50 миллиампер, 50 ампер, миллиампер тұрақты ток графинінің дұрыстығына көз жеткізейік. Яғни, бұл токты тұрақты болғандықтан, уақыт бойынша оның шамасы мен бағытын өзгертпей, байқап отырсақ, міне, өзгертпейді. Яғни, бірдей тоқ мәндері уақыттың әр түрлі нүктелеріне сәйкес келеді. Яғни 50 миллиампер. Демек, нөлге тең уақыт моментінде, яғни тоқты байқаудың алғашқы сәтінде 50 миллиамперге тең болып тұр. Ағымдағы мәніне тең кесінді 50 миллиамперді вертикалы ось бойымен жоғары қарай сызып, графинсінің бірінші нүктесін аламыз. Уақыт осындегі осы бірінші нүктесінен сәйкес келетін уақыттың келесі сәтінде де солай істеу керек. Яғни осы нүктеден тігінен жоғары сегментті кейін қалдыру үшін сонымен қатар 50 миллиамперге сегменттің соңғы графиктің екінші нүктесін анықтайды. Екінші нүктесін анықтайды. Уақыт бойынша бірнеше келесі нүктелер үшін ұқсас құрылысы жасай отырып, біз нүктелер тізбегін аламыз. Нүктелер тізбегін аламыз. Яғни, біз олардың байланысы 50 миллиампер тұрақты тоқтың графикалық көрінісі болып табылатын түзілістікті беріп тұр. Біз алған толқындық қисық синусоид деп аталатын төмендегі. Ал ток электрқозғалғыш немесе кернеу осы заңға сәйкес өзгеріп синус ойдалды деп аталады екен. Қисықтың өзі синусоид деп аталады. Қисықтың өзі синусоид деп аталады. Себебі бұл синус деп аталатын айнымалы тригонометриялық шаманың графикалық көрінісі не ұқсайды. Ағымдағы өзгерістің синусоидалық сипаты электротехникада жиі кездеседі. Сондықтан айнымалы ток туралы айтатын болсақ, көп жағдайда олар синусоидалы токты білдіреді. Әртүрлі ауыспалы токтарды электроқозғалғышы және кернеулерді салыстыру үшін сол немесе басқа токты сипаттайтын мәндер бар. Олар айнымалы токтың параметрлері деп аталады. Параметрлер бізде көбіне период, амплитуда және жиілік. Жиілік параметрлері. Осы айнымалы ток параметрі болады. Айнымалы ток екі параметр мен сипатталады. Период және амплитуда.
biz onun kanday aynımal tok bulatını bilip toktun grafiğini kura alamız. Na gördüğün surette sinüsal toktun kısırı bindelengen. Ağımının özgeruinin tolık sikil jüretin uaqat kezeni period deyip ataladı. Surfekonlara period deyip ataladı. Кезең, бу период тәрип мен күрсәтелгән яне өлчәмлеге секунд. Агымның үзгәрүнең толык циклның жартысы, жартысы ортасында мен арада, мен ара жартысы. Бу жартылы цикл дип аталады. Демек, токтың үзгәрү кезеңе электр кызыл күч булсын, немесе кернеу булсын, ике жарты периодтан тора. Bir aynımal toktuğun barınlık periodları bir-birine kim bulatını anıp. Grafikten görüntü durganday, onun özgürlüğünün bir kezeninde tok özünün maksimal dümayenine 2 ret kelip duradı. 2 ret. Maksimal dümayen durdu. Özgürlüğünün 2 ret kelip. Aynımal toktuğun maksimal dümayene onun amplitudası nemese en jogarğı tok mayene деп аталады. Сонымен балдар айнымалы ток гармоникалық тербеліс заңына бағынады екен, иә? Суретін алатын болсақ, айнымалы токты көбіне біздер тәжірибеде осциллограф деген қондырғының көмегімен анықтаймыз. Мына графиктер осциллографтан көруге болады. Яғни айнымалы ток мына заңға бағынады, иә? Гармоникалық тербеліс заңына. Ток уақытқа байланысты функция. EM коэффициент омега тақтасынан альфа кернеуді сөйтіп жазамыз. О уақытқа байланысты функция тең болады. OM коэффициент синус омега тақтасынан бета. Жаңа өзіміз айтқандай, осы заңдылықтардың бәрін пайдаланып, біздер электр энергиясын өндіре аламыз. Айнымалы токты өндіріп, біз мына суреттегі көңілді басақ, өмірде осылай айнымалы токты тасымалдай алады екеміз.